Ақша тақырыбы біздің барлығымыз үшін өте маңызды тақырыптардың бірі болып отыр қазір, иә, өйткені бәріміздің мәселеміз ақша болып тұр негізінде. Если тиктоктан стримге қосылып жатсаңыздар, қыздар, жігіттер, давайте мен стримімді кішкене көтеріп жіберейікші. Мен көптен стримге шықпағаннан кейін что-то Гүлсара ханым айтады, сізде теневой банға түсіп қалғансыз деп. Бұрын мен өте күшті стримда не болып отыратын. Давайте лайк басып, кішкене мені көтеріп жіберсеңіздер, қыздар, стримге. Күшті тақырып айтам. Өте күшті тақырып айтам. Сондықтан да давайте стримде поделиться басыңыздар, жіберіңіздер, таратыңыздар, иә. Не үшін мындай болып қалған түсінбей жатырмын. Күшті маған адамдар келіп отыратын. Бүгін мынандай тақырыпты айтамыз, қыздар. Өткен жолы сіздерге ақша батуының жабылуының 5 блогы туралы айтқан болатынмын, иә. Енді энергия бар, ақша жоқ деген секілді. Не үшін жоқ екен, сіздерге жақсылап түсіндіріп бердім. Қыздар, давайте лайк басыңыздар. Мен өзім ғана басып отырмын, шамалы көтеріп жіберейін деп. Давайте активность көтеріңіздер стримнен. Ешкім айтпайтын, айтса да ақыл айтатын сабақты мен сіздерге тегін айтайын деп жатырмын. Давайте стримні кішкене менің активностымды көтеріп жіберіңіздер. Сосын сабақтың соңына дейін қатысыңыздар, өйткені сабақтың соңында өте әдемі терапия өткізіп берем. Терапия өткіземін сіздер үшін. Және жақсы бір ұсыныс, күшті бір бонус бар. Өткен жолғы бонустарды естідіңіздер ғой. Бұл жолы тағы да бір бонус болады, өте күшті бонус, көп адамға керек бонус. Сондықтан сабақтың соңына дейін отырыңыздар. Стримді давайте көтеріп жіберіңіздер. Кеттік, ендеше сабақты бастайық. Сабаққа дайынсыздар ма тыңдауға? Дайынбыз. Кім бірінші рет қатысып жатыр? Мен бірінші рет. Кім, өзіңізді таныстырып кетіңіз? Азимханова Сүлбараш, Талдықорған. Хорошо, қуаныштымын. Тағы да бірінші рет қатысып жатқандар бар ма? Кеттік, ендеше. Ақша туралы айта берейік, иә. Ақша неге келмейді? Өткен жолы мен сіздерге 5 блок туралы айттым. Бірінші рет қатысып жатқандарыңыз үшін алғысым шексіз, қуаныштымын шын жүректен. Енді бұның басқа да бір себептері бар, сол туралы тоже айтқым келеді. Иә, энергия бар болады, бірақ ақша жоқ болады да. Өткен жолы осы нәрсені түсіндірдім. Қанша сіздің бойыңызда энергияңыз тасып төгіліп жатса да, сіздің бойыңыздағы 5 блокты, сол 5 блок күйінде тұрған кезде сізде ақша болмайды деп. Бүгін мен сіздерге одан да маңызды нәрсені ашқым келіп тұр. Яғни ақша неге келмейді? Бұл тек қана сол мен айтқан блоктарға байланысты емес, бұл жерде сценарий деген дүние бар. Сценарий бұл өмірлік сценарий, бұл тағдыр. Көп нәрседе біз өміріміздегі болып жатқан дүниелердің барлығын, проблемалардың барлығын негізінде біздің тағдырымыз солай, маңдайыма жазған тағдыр солай. Қайырлы кеш, Сара, қалайсыз, амансыз ба? Маңдайыма осы тағдырды Құдай жазды, мен осымен өмір сүремін. Маңдайға жазғаннан артып қайда барамын, тағдырдан артып қайда барамын деген сияқты дүниелерді айтамыз. Негізінде бұның барлығы дал баса деп айтатын едім. Тағдыр деген ол Құдай ешкімнің маңдайына тағдыр жазбайды. Естеріңізде болсын. Ешбір адамның маңдайына Құдай тағдыр жазбайды. Әркім өз тағдырын өзі жасайды. Сені чистое сознание, тап-таза күйінде, таза парақ күйінде өмірге алып келеді. Әрі қарай сенің өмірің, сенің тағдырың, сенің өміріңнің сценарийін біздің әке-шешеміз, біздің ата-бабамыз, біздің қоршаған ортамыз бізге жазып береді. Егер сізде ақша келмей қалатын ақша келмей қалатын бір жағдай болады, қайталана береді. Запись қосып қойдым Гүлекке. Ал талбаса Айсұлтанды шақыр, айтам мен бар.
Записьті қосып қойдым, қыздар. Записьті сақтауға тырысамын және телеграм-каналға жүктейтін боламын. Яғни сізге ақша келмей қалатын бір жағдай бар, ол қайталана береді, қайталана береді, қайталана береді, иә. Немесе табыс келеді, бірақ кетеді, мүмкіндік келеді, бірақ ұстай алмайсыз, бастайсыз, бірақ аяқтамайсыз, иә. Осындай дүниелер сіздің өміріңізде өте көп болса, қайталана беретін болса, бұны кездейсоқ деп ойламаңыздар. Немесе менің маңдайыма жазған тағдыр демеңіздер. Бұл сіздің өмірлік сценарийіңіз. Енді өмірлік сценарий деген не? Бұл сіз бала кезіңізде алған ішкі бағдарламалар. Сіз оны саналы түрде таңдаған жоқсыз. Саналы түрде мен осыны алайын, осындай болайын, өстейін, осындай болсын, менің өмірім бүйтсін, сөйтсін деген дүниені сіз таңдаған жоқсыз. Ол сізге берілді. Яғни берілді. Мысалы, жаңа ғана мен бір парақшама рилс жүктедім. Ол рилста мынандай сөз бар. Қазір ол бесік жырын, бәріміз бесік жырын тыңдап өстік, бәріміз балаларымызға бесік жырын айттық, иә. Сол ой маған түнде ұйықтап жатқан кезде келді. Айналайын баладан, тауып алдым даладан. Немесе далада бала жатама түсіп қалды шанадан. Дәл осындай бесік жырын естідіңіздер ме? Немесе өздеріңізде айттыңыздар ма? Мысалға, айттық қой, иә? Естідік те. Әжелеріміздің, мамаларымыздың бесіктері отыр. Айналайын баладан, тауып алдым даладан деп та. Дәл осы ой маған түнде келген кезде, соны бүгін таңертең жолға шыққанда балаларымды апарып тастаған кезде осы видеоны түсіріп қойдым, соны жаңа монтаждап жаңа ғана салып жатырмын ғой, қолым уақыты солай келіп жатыр. Сол сөзді естісеңіздер, қарапайым сөз сияқты, иә, бірақ осының ішінде қазір бір минут кет ана жаққа. Ана жақта бір қарапайым сөз сияқты болғанмен, бірақ осының ішінде қандай мағына жатыр, қандай мағына жатыр. Оны түсіну кішкене қайырлы кеш болсын. Қалай болады? Мысалға, балаға бұл жерде өмірлік сценарийларды былай айтайын. Біздің өмірлік сценарийіміз майда сәлем. Өмірлік сценарий деген бізге ата-ананың тарапынан беріледі. Основном, иә, сосын біздің қоршаған ортадан, ата-анадан, ата-әжеден, ағамыздан, көршімізден, туысымыздан, жеңгемізден, апайымыздан, қоғамнан, кинодан, неше түрлі біз не нәрсе, қандай ақпараттарды көріп жатырмыз, не нәрсені көрдік, естідік, соның барлығын біз өзімізге без фильтра саналы емес, санасыз түрде қабылдай береміз. Яғни, мысалға, жаңағы мен айтып отқан, айналайын баладан, тауып алған даладан. Бала қалай қабылдайды оны? Ол бала әлі күнге дейін жаңа туған бала болса да, ол сөз әсер етеді балаға. Яғни, балаға қандай программа, қандай сценарий беріп жатыр? Сен просто совпадениесің, даладан тауып алдым сені. Сен бұл жерде уақытшасың. Сен біздің үйге тиесілі емессің. Сен кездейсоқсың. Сенің орның тұрақсыз. Бала мұны сөз ретінде емес, энергия ретінде қабылдайды. Сол кезде ішкі бағдарлама қалыптасады. Мен тұрақты емеспін, менде қауіпсіздік жоқ, мен ұстай алмаймын, мен ешкімге керек емеспін, мен далада жатқан адаммын. Немесе өмір сүрме. Кәдімгі өмір сүрме деген бұйрықты береді бізге ата-аналарымыз. Иә, бала күнімізде бұлардың барлығы как будто бізге беріліп жатқан тәрбие сияқты, бізді қорғаған сияқты болып көрінеді. Бірақ есейіп келген шағымызда дәл осы бұйрықтар, дәл осы сценарийлар біздің өмірімізде өте үлкен кедергісін тигізеді. Яғни біздің өзіміз қалаған өмірімізді сүруге, қалаған жерімізге баруға, өз қалауымызды алуға, қалаған табысымызды табуымызға кәдімгідей кері әсерін береді, кәдімгідей кедергісін тигізеді. Мысалы, өте ауыр бұйрық бар. Ол бұйрық өмір сүрме деп аталады.
Иә, бұл жерде ата-ана ешқашанда баласына сен өмір сүрме деген сөзді прямой тіке айтпайды. Бірақ жаңағыдай мағынамен айтылады. Оны баланың санасы ешқандай фильтр қоймай қабылдап алады. Мысалы, жаңағы мен айтқандай, айналайын баладан тауып алған даладан тауып алдым дейді сені. Иә, ол бір. Екінші, өмір сүрме. Мысалға, мен әжем айтатын. Нет, басқа нәрсе айтайыншы. Мысалы, бала жүгіріп ойнап келе жатқан кезде құлап қалса, көбіне үлкен адамдар не деп айтады? Жаның шықсын, көзіңе қарап жүрмейсің ба? Деген секілді сөздерді айтады, иә? Міне осыны адамдар өзіне бала жаның шықсын. Немесе бұрында әжелер, ой жер тартқыр, тұқымың құрғыр деген сөздерді айтып жатады. Осының барлығы бізге берілген өмір сүрме деген бұйрық. Яғни сен бала соны өзіне, сен не важныйсың саған, сен керек емессің бізге деген бағдарлама ретінде өзіне жазып алады. Денің сау болмасын деген бұйрық бар. Ол қандай? Мысалы, жаңа айтып жатыр, мен әжем деп айтып жаттым ғой. Мен кішкентайымда өте қатты арық болдым. Тыриған арық болдым да. Сонда әжем менің арқамды сипайды, әжем арқамды сипамаса мен ұйықтамайтынмын. Сонда әжем маған айтатын еді, қабырғаң санап аларлықтай. Саған май құйса да дым жұқпайды дейді. Значит, сенің ол жерде не дейді? Бала қалай қабылдайды? Менің денсаулығым дұрыс емес, со мной что-то не так. Мен ауыра берем деген сияқты программаны өзіне жазады. Яғни, бұндай бұйрықтар өте көп та, өте көп. Осындай бұйрықтарды алған адам, бала ересек болғанда, өскенде не болады? Ол бала біз өсеміз ғой. Жас өспей ма, көкейді теспей ма деген бар ғой. Бала өседі. Осы бала өседі, ол ақша табады, бірақ ұстай алмайды. Ол бір байлықты, бір күшті өмірді қалайды, бірақ қалауына жете алмайды. Ол бір нәрсені айтқысы келеді, өзінің қалауын ішінде тұрған, бірақ айтпайды. Мына жерде тұрып қалады. Не болады? Денсаулық, отношения, ақша құриды. Ақша деген, мына осындай сценарийларды алғаннан кейін не үшін олай болады? Неге ұстай алмайды? Өйткені мынау баланың ішінде, адамның ішінде, ішкі сценарийінде маған тұрақтылық жоқ, маған болмайды. Я? Сен онша емессің. Сен көршінің баласы сияқты емессің. Өзің болма деген бұйрық бар. Пәленшенің баласын қарашы. Жұрттар осы балаларын қалай ақылды қылып тәрбиелейді? Жұрттың балдары не жеп пысық болады? Бар ма? Өзің болма деген бұйрық ол. Адамда өзіне деген сенімділік жоқ. Мен пәленшенің баласында емеспін. Со мной что-то не так. Мен онша емеспін. Адамның ішінде ішкі тұрақтылық болмайды. Сенің ішінде менде тұрақтылық жоқ, маған болмайды, мен лайық емеспін, мен ондай емеспін, мен онша емеспін, маған айтуға болмайды деген сценарий болады. Значит, мына жерде бір нәрсе бар. Ақша ол қандай энергия? Тұрақтылық энергиясы. Ал егер адамның ішінде тұрақсыздық болса, қанша жерден ақша таба бер, ақша тұрмайды. Өткен зумда бір қыз болды, иә, осы жерде отырды. Мен ақшаны көп табам деді. Ақшаны көп табам, бірақ менде ақша мақсатсыз жұмсалып кетеді, қайда кеткен білмеймін, тұрақтылық жоқ деді. Оған бірнеше себебін айттым сол жерде. Негізі бір-ақ себеп болуы мүмкін емес та, бірнеше себеп болады. Жан-жақтан қысқанда соның барлығы, сенде ештеңе болмайды. Тағы бір терең мысал айтайын. Тағы да бір сценарийлар бар да, ақша қиын келеді. Біздің тұқымда ешкім бай болмаған, қайырлы кеш Гүлмира. Бай болу деген
адал емес, адал жолмен емес, ол қауіпті. Да? И білесіз ба, философиялық бір мақал болғанда, мысалға мынандай бізде андай ырымдар, тыйымдар көп. Мақал мәтелдерді біз бір жақты қараймыз. Негізі мақал мәтелдерді жан жақты қарауға болады. Бір немістің мынандай бір мақалы болған. Соны мен универде оқып жүрген кезде бізге философиядан, практикадан сабақ беретін ағай айтқан. Немістің бір керемет мақалы бар деп айтты ол. Өзің бай болам десең, алдымен көршіңді байыт деп екен. Білесіздер ма, сол нәрсені мен өзіме сценарий қылып алғанмын да. Өйткені маған ол ағай ұнайтын. Несімен ұнайтын? Сауаттылығы ұнайтын, тіл байлығы ұнайтын, сабақ түсіндіргені ұнайтын да. Өте сауатты болатын. Бірақ сол ағайды мен өзіме идеал қылғаным соншалық, мен одан сол сценарийді алдым. Өзің бай болам десең, алдымен көршіңді байыт. Ол мен өмірлік сценарийіме айналды да. Қолыма ақша түсе ма? Таратам жұрттың бәріне. Бәріне берем. Бауырларыма берем, қайын жұртыма берем, жұрттың бәрінің, қайын жұртымның, өзім бауырларым туған күндеріне қымбат сыйлықтар жасаймын. Солар да болсын да. Өзім астында машина жоқ кезде қайныма машина алып бергем. Отпускнойымды беріп, алды. Менде сол сценарий болды. Яғни, одан кейін, мысалға, тоже қандай сценарий? Қазір өздеріңіз сценарийларыңызды қарап отырыңыздар. Ақшаға байланысты. Ақша, мынау, тоже бай баласы мен жарлы баласын білеміз ғой, да? Ыбырай Алтынсариннің Асан мен Үсен. Вот. Асан бай баласы, Үсен жарлы баласы деп басталады. И біз оны оқып өстік. Анау Асан қолынан түк келмейтін бір байғұс. Сәлем алтын. Бір байғұс, өйткені ол байдың баласы. Жаман байдың баласы. Қолынан дым келмейді. Егер ол айдалада бір жерде қалып қоятын болса, ол аштан өлетін еді. Есіле оның қасында Үсен болмағанда. Үсен жоқтан барды жасайды. Неше түрлі дүниелер. Мен де сен жақсы көремін, ама сабақ өтіп жатқанда мешайт етпейміз, аяққа барамыз. Значит, біз үшін Үсен идеал болды. Бәріміз Үсен құсап өскіміз керек. Байлық жаман. Бай болсаң, сен қолынан дым келмейтін бір тупица боласың. Башынаққа. Осындай ақшаның, сосын біреу байып кетсе, әңгімені айтып отырады ғой деулер. Сол бір адал жолмен байыт дейсің ба? Кезінде үкіметті жеп, сонымен бай отыр дейді. Солай ма, Майгүл? Сіз ол тақырыпты жақсы білесіз. Пәленше байып. Сосын андай бар ғой. Баяғыда жаңа колхоздандыру болған кезде, байлардың бүкіл жиған терген мүліктерін конфискация жасады ғой. Сол кезде байлар не істеді? Өздерінің байлықтарын көміп қашып кетті. Ол бар. Одан кейін жаңа Голощекиннің кезінде аша тұяқ қалмасын, асыра сілтеу болмасын деп, бір уыс бидайды ышқырына тығып алып келген аналар халық жауы болды. Одан кейін біздің мектепте оқыған әдебиеттеріміз, бүгін маған қызым мынандай сұрақ қойды. Мама, деді, қазақ әдебиетін оқиық, дұрыс дейді. Мектепте қазақ әдебиетін оқыған дұрыс дейді. Ал неге біз мектепте тек қана орыс әдебиетін оқимыз? Неге біз әлемдік литератураны оқымаймыз дейді. Русская литература кілең алқаш бір анандай сондай литератураны неге бізде мектепте оқытады дейді.
сондай литературалардың барлығы біздің өмірлік сценарийімізге айналған. Иә, түсіндіңіз ба? Яғни бізде қандай сценарийлар бар? Ақша қиын келеді, біздің тұқымда ешкім бай болмаған, бай болу деген қауіпті, сотталып кетесің, алдымен басқалар, сосын мен деген секілді. Бұл сөздердің барлығы жай сөздер емес, бұл энергия. Сіздердің барлықтарыңыз ақша таба алмай жүрген жоқсыздар. Просто сіздер өз сценарийларыңыздан шыға алмай жүрсіздер. Ең маңыздысы, көп адам осыны түсінеді негізі. Бәріңіз білесіздер. Потому что бұл туралы уже қайда біраз уақыт болды айтып жүргеніне. Интернетте, Инстаграмда, Ютубта қаншама ақпарат бар осы туралы. Білеміз, бәріміз білеміз. Осындай сценарийлардың бар екенін білеміз. Ақша туралы осындай қорқыныштардың бар екенін білеміз. Бәрін білеміз. Бірақ қалай істеу керек екенін білмейміз. Яғни, бәрін түсінеміз, бәрін білеміз, бірақ өзгерте алмаймыз. Сәлем бердік деп жатыр сіздерге. Сәлеметсіз бе? Не деп айтшы? Бақытты бол деп айтшы дейді. Жасыңыз ақ болсын. Барабан иә? Мама мешать етпе. Сен мешать етсең, мама көп отырады. Сен мешать етпесең, тез аяқтайды сабақты, барабан. Яғни, неге өзгерте алмаймыз? Неге? Жандарым. Иә, жалпы бұлардың барлығы бар ғой. Біз көбіне осы кезге дейін тек қана психологиямен жұмыс жасадық қой. Бірақ бұл тек қана психология емес. Бұл жерде бұл сценарийлардың, бұл программалардың барлығын энергия деңгейінде жазылған бағдарламалар ғой. Оны оймен, проработкамен, медитациямен бәрін бірден шешіп тастау мүмкін емес. Оның комплексно жұмыс жасау керек та, кешенді. Кеше айттым ғой 5 блок туралы. Ең бірінші сана деңгейінде, жүрек деңгейінде, денемен, әрекетпен, сосын ожиданияның болмауы. Космоэнергетикада біз осы сценарийларды энергия деңгейінде тазартамыз, каналдарды ашамыз. Тай бар. Тай. Ішкі блоктарды шығарамыз. Давайте қазір бір практика жасайық, иә? Көздеріңізді жабыңыздар. Көзімізді жабамыз. Көзді жауып, бала кезімізді еске түсірейік. Бала кезіңізді есіңізге түсіріңіз. Сізге ақша туралы не айтылды? Просто есіңізге түсіріңіз, қандай сөз есіңізге келеді? Ақша туралы не айтылды? Соны есіңізге түсіріңіз, қандай сөз есіңізге келеді? Сол есіңізге келген сөзді ішіңізден қайталаңыз. Ішіңізден қайталаған кезде ақша жоқ деп. Иә, ақша жоқ. Мені сат. Бірден алып бер десе, мені сат. Сатыңдар мені. Иә? Денеңіз не сезіп тұр сол сөзді қайталаған кезде? Денеңізде қысым, ауырлық бар ма? Дәл сол ақша жоқ деген, мені сат деген, пәленше адал жолмен байыған жоқ, ол ұры, ол тағы бірдеңе, бертін келе коррупционер деген шықты да. Дәл осы сіздің сценарийіңіз. Бір демалып алып, көзіңізді ашсаңыз болады. Сабақтың соңында жақсы бір терапия жасап берем. Бұл жай ғана кішкентай практика болған. Өзіңіздің ақшаға қатысты сценарийіңізді көру үшін жасалған. Сценарийді түсіну, мен ондай сөз естімедім дейді. Керемет, естімесеңіз. Сценарийді түсіну бірінші қадам.
Оны өзгерту екінші қадам. Ондай сөзді естімеуіңіз мүмкін, бірақ көріп жүрсіз. Бала күніңізде естімесеңіз, ересек шағыңызда. Ақшаға қатысты тыйымдар өте көп біздің өмірімізде. Яғни сценарийді түсінуіңіз ол сіздің бірінші қадамыңыз. Ал оны өзгерту екінші қадам. Оны өзгерту үшін міндетті түрде энергиямен жұмыс керек. Бүгін барынша сіздерге өзіңіз туралы көп нәрсені түсіндіргім келеді. Мен әр сабақ сайын. Білесіздер ме? Мен мына Майгүлдер білет, Алматыға барайын, қай қалаға барайын, әр қалаға барған кезде тереңдетіп осындай білімдерді берем. Сен ішіндегі бүкіл сценарийіңді қазып тұрып алып шығатын трансформационный сабақ өтем. Әр сабақта жаңа бір дүниелерді, сіздің бір слепая зонаңызда жасырынып тұрған жаңа бір бағдарламаларыңызды алып шыққым келеді. Ақша келу үшін сізге, ақша спокойный келу үшін сіздің санаңыздың деңгейінің өсуі өте маңызды. Қазір сіздер мынау неден әлеуметтік желілерден 5D туралы өте көп естіп жатырсыздар, иә. 5D деген ол бір интернет жиілігі сияқты дүние емес. 5D деген ол сананың өлшемі да. Ол баспалдақ сияқты бүгін 3-та, ертең 4-та, арғы күні 5-таға секіріп өтіп кетем деген нәрсе жоқ. Просто оны түсіну керек, сезіну керек та, энергиясын сезіну керек. Сенің состояниең 5-ға келген кезде сіздің өміріңізде ақша да, отношения да, денсаулық та болады. Менің мақсатым да, ниетім да өзімнің шәкірттерімді осы состояниеге жеткізу. Кеше мысалға шәкірттеріммен 5-ті бойынша сабақ өткіздім. Сол жерде өте көп дүние айттым. 5-тінің не екенін. Демек, және мен оларға айтып жатырмын да, жандарым, сіздер 5-таға өтсеңіздер, конкретно соны сезінсеңіздер, сіздерде ақша көп болады. Бірақ мен қорықпаймын. Ақшаның бәрін Майгүл алып қойды деп, я Камиля алып қойды, я Анипа алып қойды деп. Қорықпаймын. Өйткені мына вселенныйда ақша деген өте көп. Бәрімізге жетеді. Бәріміз кім қанша алғысы келеді, сонша бар. Қанша қалайсың, сонша ақша бар да. Мен қорықпаймын. Наоборот, Майгүл көбірек ақша тапса, мен одан да көбірек ақша табам. Мен оны білем. Менің әрбір шәкіртімді мен үлкен ақшаға жеткізгім келеді. Мен ақша табу жолын көрсетпеймін. Мен соған жол ашып берем. Сол состояниеге алып келем. Потому что ақша ол тек қана состояниеге келеді. Болды. Кеше мен өте күшті құпияларды айттым, күшті инсайттар бердім, күшті фишкалар бердім да қыздарға. Кешегі сабаққа қатысқан қыздар естіді. Мен бүкіл шәкіртімді сол состояниеге алып келгім келеді. Мына жерден ақша аласың, мынадан бүйт. Мен ешқандай эфирімде, ешқандай сабағымда, мен сені миллионер қылам, миллиардер қылам, саған көп ақша келетін бүйтіп жолды көрсетем деп айтпаймын. Но мен сол состояниеге жеткізем. Сіздің состояниеңізді келтіріп берем сол жерге. И сізде сол ақша келеді. И сізге көбірек ақша келгенде, маған одан да көбірек ақша келеді, мен жақсы білем. Сол үшін мен шәкірттерімнен ештеңе қызғанбаймын. Просто шәкірттердің ішінде жауапкершілік алмайтын адамдар бар. Жалқаулар бар, әлі күнге дейін сылтау айтатындар бар. Майгүл білет, ақшаны қалай табу керек екен. Работает, я? Енді соны қайталау керек қой. Қайталау керек, просто. Ақша табу үшін қиын емес, қыздар. Шын айтам, қиын емес, оп-оңай. Бұрын мен ойлайтынмын, ақша табу үшін мен 24/7 жұмыс жасауым керек. Есімнен танып, бүкіл
аудан әкімінен бастап бүкіл замға дейін не жаңағы руководитель аппарата бәріне жағу керекпін деп ойлайтын едім, еще халыққа жағу керекпін деп ойлайтынмын. Аттан түспейтінмін мен дейтін. Күні түні бір уақытта кәсіпкерлермен кездесіп отырамын, бір уақытта шалдармен кездесіп отырамын. Бүкіл ауданның шалдары мені танитын. Ақсақалдар, қарттар. Мені қашан мероприятиеға шақырасың, бізге қарттар күніне не берейін деп жатсың деп ше. Жастар бүкіл ауданның. Мен ішкі саясаттан қызметтен кеткен кезде ауданның жастары кәдімгідей неткен. Ауданның жастар саясаты құлайтын болды ғой деп қынжылған. Потому что мен солай жұмыс істейтінмін да, аттан түспей. Потому мен ойлайтын, мен көбірек жұмыс істеген сайын, мен қиналған сайын, мен шаршаған сайын, мен демалмаған сайын маған ақша келеді деп ше. Бірақ білесіз ба, мен қарызға өмір сүрдім. Айлығымды аламын да қарыздарыма бөліп беремін. Пенсияға, больничныйға шықпаймын, декретке шықпаймын. Еще мен ақшаны соны қуған сайын ақша менен қаша берді да. Менде госслужбада конкретно карьерный рост болды. Бірақ менде цель бастық болу деген болған маған ғой, вообще болмаған. Карьера жасайын деген мақсат болмаған маған менде. Наоборот, менде мынандай мақсат болған ғой, менің лауазымым өсе, менің ақшам өседі деген ше. Сонда үстіне қосылатын бір 5-6 мың, білесіз ғой Майгүл, әр категорияға қосылатын 3-4 мың теңге ғой. Сол 3-4 мың теңгені алу үшін мен жаңағыдай жұмыс жасайтынмын. Оказывается, ақша табу ондай қиын емес екен. Оп-оңай екен. Ол үшін состояние керек. Мен не үшін космоэнергетиканы, сухой космоэнергетиканы үйретіп, мынау каналың, мынаны бүйтесің, сөйтесің деп кетіп қалмаймын. Не үшін мен сіздерге схема берем? Не үшін мен сіздерге неше түрлі осындай состояниені алып келетін сабақтарды оқытып жатырмын қайта-қайта? Не үшін 365 нұрлы күнде жасатып жатырмын? Күн сайын неге сіздерге бүгінгі энергетикаң мынандай, бүгін мынандай ритуал жасайсың, бүгін мынаны істейсің, мынаны істеуге болмайды деп айтып жатырмын. Мынандай ниет айтасың деп. Сол состояниеге, өзімнің келген состояниеме алып келгім келеді сіздерді. Неше ай оқытасыз дейсіз ба? 6 ай мен 1 жылдың арасы. Сіз таңдайсыз, 6 айлықты аласыз ба, 1 жылдықты аласыз ба? Сондықтан менің әрбір сабағым жай теория емес. Вообще мен жай теорияны оқытпаймын. Даже Петровтың космоэнергетика методикасын сол күйінде қалдырмағанмын мен. Мен оның барлығын ақтарып, төңкеріп, алды артын, асты үстін шығарып, қарап, өзім методикамды жазып шығып, және соған авторлық құқығымды қорғап алдым. 6 ай бағасы мен 1 жыл бағасы. 6 ай бағасы 250 мың, 1 жыл бағасы 340 мың. 69 канал түгел беріледі. Бөлмеймін, бөлшектемеймін. Созбаймын, үзбеймін. Және оған қоса беретін керемет бонустарым бар. Зарасторизмді берем, огненный цветокты берем, және менің өзімнің кезінде 250 мың теңгеден сатқан рухани емшілік деген керемет курсым бар. Соны берем. Яғни менің курсым ол жай теория емес. Міне мен не үшін Майгүл деп отырмын, Майгүлді көріп отырмын да. Міне Ани Папай менің шәкіртім, мен көріп отырған. Міне Гүлсара менің шәкіртім, Айгүл менің шәкіртім да. Тағы да кім бар? Патима менің шәкіртім. Так. Көріп отырғандарым. Менің неше ай оқытасыз? Жаңадан қосылғандар қашан оқимыз? Жаңадан қашан қосылдыңыз? Қай қаладансыз, Айжан? Айтып жеріңіз.
Сіздерге, если сана суретке алған болсаңыз, менің офлайн сабағыма қатысқан болсаңыз, сіздерде сабақ болды, сабақтардың барлығына доступ берілді. Кеше дейсіз ба? Жаңа өзен сіздерге Ақтау барам ғой, 22-сі, 23-ші мамырдың. Сабаққа доступ алдыңыз ба, Айжан? Сабақтарды қарай беріңіз. Сонда кездесеміз, аман есен кездесейік. Короче, менің сабағым ол толық трансформация, система ол. Не үшін мен космоэнергетикада блоктарды түгел берем? Потому что олар бір-бірімен тығыз байланысты. Мысалға, сіз тек қана буддистский блокты аласыз, базовый деп беріп жатыр сіздерге. Негізінен буддалық блок тазарту, емдеу функциясы. Тазарасыз, емделесіз, ал защита қайда? Защита в основном магический блокта. Ал жақсы, тазардыңыз, емделдіңіз, защита қойдыңыз. Өзгеріс қайда? Өзгеріс магистрлік блокта. Оны өйтіп бөліп беруге вообще болмайды. Бөліп беру деген просто чисто маркетинг. Тазартып алдыңыз, бір рет тазарттыңыз. Қайда защита? Тазарттыңыз, защита қойдыңыз, қайда өзгеріс? Міне буддалық блок, магиялық блок, магистрлік блок осы жүйемен жүреді. Тазарасың, қорғанасың, өзгересің. Тазарасың, қорғанасың, өзгересің. Ал сіздің сол бағанағы мен айтқан өмірлік сценарийларыңыздың барлығын төңкеріп алып шығатын осы энергия. Санаңды өзгертетін де, ішіңдегі блоктарыңды тазартатын да, ашатын да, сценарийіңді ауыстыратын да, тағдырыңды өзгертетін да осы энергия. Космоэнергетикада, жалпы менің курсымда сізде, ол мен авторский курсым. Өзіңіздің сценарийларыңызды өзгертесіздер. Ақшаға деген ішкі блоктарыңызды ашасыздар. Энергияңызды қалпына келтіресіз және нақты нәтиже көресіз. Нәтиже көріп жатқандар өте көп. Күшті алыңыздар, өте жақсы ақпарат аласыздар, өміріңізді жақсы жаққа. Рахмет, Патима. Рахмет. Просто сіздердің дайындықтарыңыз керек. Сіз дайын дейсіз ба? Мен сізбен жұмыс істеуге дайынмын. Кешегі сабақта айтқан едім. Энергияң бар, бірақ ақша жоқ. Потому что осының барлығы бір-бірімен өте қатты сабақтас қыздар. Бір-бірінен бөліп қарап алуға болмайды. Мысалға, былай қарамаңыздар. Менде ақша жоқ, барлығы қалғаны шүкір ғой деп ше. Немесе денсаулығым онша емес, қалғаны шүкір. Отношениям дұрыс болмай тұр, қалғаны шүкір. Атырауға барам. 30-31 мамырдың Атырауға барам. Олай болмайды. Бір-бірінен бөліп қарауға мүлдем болмайды. Олар тұтас. Отношения, ақша, денсаулық бір-бірінен бөліп, менің мына проблемамды шешіп берші, менің ақша проблемамды шешіп берші, болмаса отношениямды шешіп берші, болмаса денсаулығымды дұрыстап берші деген болмайды. Олар тұтас бірге жұмыс жасалады. Космоэнергетика бөлмейді. Ол тереңнен себебін нен бастап тазартады да. Қазір мысалға космоэнергетиканы уже алып алған қыздарда анандай болып жатқан болуы мүмкін да. Как будто бір барлығы қайтадан бір ақтарылып бір нәрсе болып жатқан сияқты болуы мүмкін. Это нормально. Анау көтеріліп жатыр да бәрі. Бетіне шығып жатыр бүйтіп. Судың бетіне, суға майды араластырып жіберсең, май бетіне шығады ғой. Сол сияқты бетіне шығып жатыр бүйтіп. Сосын оны шығарып тастайсыз. Потом шыққан нәрсенің орнына не келеді? Дұрыс нәрсе келеді ғой.
оны шығармасаң ол қай жаққа келеді? Шығару керек бәрі. Шығарып тастағаннан кейін алмасады. Мысалға бір куртканы 10 жыл киесің, иә? Жыл сайын көктем бітіп жатқан кезде көктемде айтасың, осы көктем киіп тастайыншы, құрсын, келесі жылы басқасын аламын дейсің да. Көктем біткен кезде қарап, сипап, тағы бір тұра тұрсыншы, іліп қоясың. Аласың ба сен келесі көктемде? Алмайсың, потому что анау тұрғы. Сол сияқты сіздің ішіңіздегі сценарийлар, ескі сценарийларының мына 95%-да тұрған, соны удалить етпесе, саған оның орнына новый сценарий жазатын орын жоқ. Телефон, да, мынаның ішінде бір зумды жаза алмай жатсыздар ғой, телеграм жаза алмай жатсыздар мысалға. Не үшін? Потому что керек емес приложение тұр ананың ішінде. Удалите соны, сосын новые жазылады. Оны удалить етпесең, сіз новые жаза алмайсың. Дәл сондай жұмыс жасайды біздің бойымыздағы энергия, дәл солай жұмыс жасайды. Программаның бәрі энергия. Энергиямен жұмыс істеп жатсыздар ғой. Медитация жасап жатсыздар, визуализация, ойбай, күнде таңертең тұрып, Аллаға шүкір. Шүкіршілікті неше рет жазасыздар? Уже жазбайсыздар да, уже шаршадыңыздар оны. Жазып, кезінде ана марафондарға қатыстыңыздар. Күніне таңертең тұр да шүкіршілік жаз, бір стакан су іш, 10 000 қадам жүр, ананы үйт, мынаны бүйт. Уже шаршап кеттіңіздер ғой ондайда. Одан бар ғой, ешқандай нәтиже болмайды. Жасай бер. Соған қарамастан өміріңде ақша көбеймейді, жағдай өзгермейді. Неге? Потому что сіз сол сұрақтың жауабын әлі түсінген жоқсыз. Қанша жұмыс жасасаң да, қанша әрекеттенсең де, бір деңгейден өте алмайсың, потому что ниет пен сана. Ақша деген ол сіздің вот, соны айтып жатырмын. Все, болды, ол марафонда жұмыс жасамайды уже. Просто сол марафонды өткізгендер мәнін, маңызын ашып көрсеткен жоқ та кезінде. Лишь бы 2000 теңгеден болса да, қырғын адамға, көп адамға марафон сату маңызды болды да, ақша маңызды болды. Анау марафонды сатып жатқан адамның ниеті ақша болды да. Если марафонды сатып жатқан адамның ниеті шынымен де сені нәтижеге жеткізу болатын болса, сен нәтиже алатын едің. Ал сізді марафонды сатып алған адамның ниеті қандай болды? Мына марафонды сатып алдым, марафонға жауапкершілік, сол марафон менің өмірімді өзгертіп жібереді деген сенім болды да, сондай ожидание. Сосын ғой нәтиже болмайды. Ақша деген жандарым, ол бір мынандай бумага емес, мынандай заколка емес. Ақша деген энергия да. Еще ол сенің энергияңның материальный көрінісі. Сен қолыңда қанша ақша бар, значит, сенің энергияңның деңгейі сондай. Мөлшері, бәрі сондай. Мен бұрын ақша тақырыбын көп айта бермейтінмін. Уже оны айтатын уақыт келді деп ойлаймын да. Сондықтан кешегі эфирден бастап ақша туралы айтып жатырмын. Енді уже адамдарды ақша табуға үйретемін. Уже сол сатыға кеттім. Келесі менің сабақтарымның барлығы, менің курсымда, менің сабағымнан кейін бай боласыңдар деп талай алдады дейді. Алдады емес, жаным. Просто сіз солай қабылдадыңыз ғой. Сіз соған ожидание қойып бардыңыз да, өзіңізге жауапкершілік алмадыңыз бір нәрсе жасауға. Ал ол адамның ниеті басқаша болды да, лишь бы курсын, лишь бы марафон сатып баю болды. Курс сатып байығандар былай. Қайырлы кеш. Значит,
қазір осы жерде менің шәкірттерім де отыр, менің курсымды бұрын алған, жаңадан алған, енді алғысы келіп отырғандар бар. Сіздер қалып қоймайсыздар ма? Айгүл, мен программамды білесіз ғой, мен ешкімді қалдырмаймын. Всегда новый шәкірт келген кезде мен бұрынғы шәкірттерімді қосып отырамын да. Уже менің кәдімгі целевой жұмысым енді ақшаға қарай. Ақша тапқызуға, ақшаны шынымен де қорықпауға, ақшаны оңай табуға болатынын энергияны сол жаққа бағыттап жұмыс жасайтын боламыз. Өйткені біз сол блоктарды шешуге жұмыс жасаймыз да, ішкі жүйедегі блоктарды. Егер біздің ішкі жүйеміздегі блоктар шешілмесе, энергия өтпейді. А энергия өтпесе, ақша да келмейді. Мынандай болмау керек, қыздар. Просто бір нәрсені түсініңіз. Мен ақшаны өзіме қалай тартамын деп ойламаңыздар. Мәселе ол емес. Мәселе маған ақша келмеу үшін, келмей тұрған үшін, менің ішімде не ұстап тұр деген сұрақ болу керек та сізде. Просто сұрақты дұрыс қойсаңыз, дұрыс жауап келеді. Мен ақшаны қалай табам, қалай көп ақша тапсам болады деген сұрақты қоймаңыздар өздеріңізге. Ол сұрақ сіздің мәселеңізді шешпейді. Ақшаны қалай тартам, қалай табам, қалай қайтсем көп ақша келеді, қайтсем көп ақша табамын деген сұрақ сіздің ақша мәселеңізді шешпейді. Мынандай сұрақ қойасыз. Менің ішімде маған ақшаны келтірмейтін не ұстап тұр? Менің ішімде маған ақшаны келтірмей не ұстап тұр деген сұрақ. Күшті сіздерге фишка айтып жатырмын. Инсайт. Сол кезде, осы сұрақты қойған кезде, осы сұрақтың жауабы сіздің ақшаға қатысты мәселеңізді шешеді. Адамдардың қателігі неде айтайын ба, жандарым? Сыртқы әрекетті өзгерткісі келеді, сыртын. Бірақ ішкі состояние, ішкі күйді өзгертуге ешкім бармайды. Ішкі күйіңді өзгертпей, тағы да айтамын, ақшаға қатысты мәселеңді шешпейсің. 10 жерден сыртқы әрекетіңді өзгерте бер. Сыртқы әрекетті өзгерту сенің ақшаға қатысты мәселеңді шешпейді. Сенің ақшаға қатысты мәселеңді шешетін ішкі күйіңнің өзгеруі. Соған барасың, ішкі күйіңді өзгертуге барасың. Қайталап айтайын сіздерге. Оймен ақша шақырудың пайдасы жоқ. Аффирмация айттыңыздар ғой, иә? Онда мара, ол аффирмацияларды неше түрлі техникаларды сатты ғой, шіркін-ай. Мен баймын. Менде ақша көп. Күніне 1000 рет айт. Сатты ма? Ондай оймен ақшаға қатысты мәселеңді шешпейсің. Сенің ішінде аузыңмен, тіліңмен, ойыңмен мен баймын, менде ақша бар деп тұрғанмен, сіздің ішіңізде басқа сенім бар. Қайдағы ақша? Қиын ғой ақша табу. Ақша ауыр келеді деген сияқты. Сонда сіздің санаңыз, ой ғой сана деген. Басқа бір нәрсені айтады. Іште подсознание, санасыздығыңыз басқа нәрсені. Осы жерде сана мен санасыздықтың арасында конфликт болып жатырды, төбелесіп жатыр екеуі. Санасыз десе ренжиміз ғой. Бірақ біз санасыз өмір сүреміз. Гүлназ ханым, қайтадан айтып жібересіз бе ақшаға дейді. Мен сабақты запись жасап жатырмын.
телеграмнан қарайсыздар. Түсіндіңіз ба? Санасыздықпен өмір сүріп жатырмыз. Біз бай болу үшін, біз нәтиже көру үшін, мына біздің санасыздығымыз бен саналылығымыздың екеуінің дос болу керек та екеуі. Ертең 9-10 Шымкентте, 11-12 Алматыда, 22-сі 23-і Атырауда, 22-сі 23-і Ақтауда, 30-31-і Атырауда. Вообще бұдан да терең айтатын болам бұл сабақтарды. Ашам көздеріңізді, саналарыңызды. Яғни оймен ақшаны шақыра алмайсыңдар. Аффирмациямен ақша келмейді. Сенде мынау аффирмацияға тойып алып, менде ақша, мен баймын, мен күштімін, бірақ ішіңде сен онша емессің, деп мына жақта санасыздығың айтып жатыр ғой. Сол кезде не болады? Ау, болып қалдым. Энергия екіге бөлініп кетеді да. Іште конфликт болған кезде, осы жерде конфликт болады ғой. Санасыздығың мен саналылығың төбелеседі ғой. Түп санамен жұмыс жасау керек па дейді. Түп санамен жұмыс жасау керек па деген не ол? Түп санамен жұмыс жасау деген сенің өзің ішіңді көру, ішіңде программаңды көру ғой. Сосын энергия екіге қарай бөлініп кеткеннен сенде нәтиже болмайды. Космоэнергетикада сананың астарындағы энергетикалық жазбаларды өзгертеміз да. Оны оймен өзгерту мүмкін емес. Энергиямен тасалау керек. Энергиямен удаляем, энергиямен новый установим. Дұрыс па? Отлично. Қыздар, мен сабақ айтып жатырмын. Неге микрофон қосасыздар? Одан кейін алғыс айтыңдар дей ма? Мен де айтам, я. Благодарный болыңдаршы деп айтам, я. Солай ма, Майгүл? Благодарный болыңдар, алғыс айтыңдар. Я, бәрі соны айтып жатырмын. Шүкір жазасыз. Алғысым шексіз. Не затқа алғыс айтып жатсыз? Егер сіздің ішіңізде ренішің, өкпең, ауырлығың, ызаң, кегің, қызғанышың, көре алмаушылығың ішіңде толып тұрса, сенің ручкамен жазған ризашылығыңнан қандай толк? Кімге, не үшін айтып жатсыз алғысты? Майгүл, сіздің даусыңыз шығып жатқан жоқ. Сол марафондарда сіздерге ризашылық туралы айтады. Бәріне алғыс айттық қой дейді. Я, шын жүрекпен айтып жатсыз ба? Жоқ. Ішіңде толып тұр ғой. Әке, маған әке болғаның үшін алғысым шексіз, бірақ әкеңе деген өкпең қара қазандай ғой. Анашы, мені өмірге әкелгенің үшін алғысым шексіз, бірақ анаңа жыным келеді. Ішіңде барлығы толып тұрған кезде ең үлкен реніштің өзі ең үлкен блоктардың бірі. Ол жүрек. Сен ренжіп тұрғанда, сен ызаланып тұрғанда, сен ашуланып, өкпелеп тұр, ішіңде ауырлық болып тұрған кезде сенің жүрегің жабық болады. Ал жүрек жабық болса не болады? Қабылдау болмайды, сен ештеңе қабылдай алмайсың, ақшаны қабылдай алмайсың. Қабылдау болмай тұрғанда ақша кіре ма? Жүректің көзі ашылса, хақтықтың түсер сәулесі дейді ғой Абай атамыз. Ашылмай жатыр ғой, ол жабық қой, жабық, есігі жабық тұр. Жабық тұрған есікке қалай кіресің? Кім кіргізеді сені жабық тұрған есікке? Соңға құжат тапсыруға барсаң, обед болса, есік жабық тұрса, тапсыра аласың ба?
Қабылдай ма? Жоқ. Мгм. Сосын бәріне бергің келіп тұрады да, бірақ алуға дайын емес. Келеді маған шәкірттерім. Кетші ана жаққа. Бауырымды емдейін деп едім. Ана інім келіншегімен ренжісіп жүр, соны әй, бірінші өзіңді ұстап алсайшы деймін мен. Біреуге беруге дайынсың, өзіңе алуға дайын емессің. Өзіңе алуға дайын болу үшін жүректі ашу керек. Космоэнергетикада жүректің чакрасын ашу, тазарту негізгі основной жұмыс болып табылады. Білесіздер ғой да, біз энергияны қайдан береміз? Ең Иә. бір көкіректен береміз, иә? Ақша деген тек еңбекпен келмейді, қабылдау арқылы. Сен қалай қабылдайсың? Қаншалықты қабылдайсың? Психологтардың проработкасіне барып көрген шығарсыздар, мен ақша потокты ашамын деп. Сізге бүйтіп айтқан шығар мүмкін. Көзіңді жұмып бір жерге алып барады, ана жерде мә көп ақша, ана жерде сумка тұр, алда сол сумкаға көтергенше салып ал деп. Даже соны мысленно сала алмайсыңдар ғой. Потому что қорқасың да, дайын емессің. Сыйғыза алмайсың өзіңе. Сана дайын емес. Одан кейін визуализация. Мен сіздерге анау алмамен визуализация жасаған кезде барынша соның сілекейлеріңізді ағызғым келіп жатады, иә? Мгм. Сезінгендер, денеңіздің соны действительно алма жеп жатқанына денеңіздің сенгенін сендіргім келіп жатады. Даже соны қорқыныш бар да денеде. Соны да сезбейтін денелер бар. Сенбейтін денелер бар. Өйткені денеде бір қорқыныш бар. Қысым бар. Сенімсіздік бар. Ми елестете алады, бірақ дене оны қабылдамайды. Елестету өте оңай. Мен визуализация жасай алмаймын, елестете алмаймын деген мүмкін емес. Просто сен қазір су ішкің келсе, сен көзің алдыңа сразу су келеді ғой. Это елестету. Бірақ дененің оны қабылдауы басқа нәрсе да. Мгм. Бізге қалай үйретті? Визуализация жаса, сезін, визуализация. Сол жерде сен ана тұршы, сен теңіздің жағасында тұрғаныңды сезін, үйге кіргеніңді, қай бөлмеде не бар бәрін. Бір сенбей жатыр ғой денең сенің. Ми елестетіп тұр, дене сенбей жатыр. Қабылдамай жатыр дене. Ал дене деген не ол? Энергияны өткізетін негізгі основной құрал ол біздің денеміз. Егер денеде блок болса, ешқандай визуализация іске аспайды, жандарым. Мен наработка жасап жүрген қыздарым білесіздер ғой, иә? Энергетикада біз тек оймен емес, энергияны денеміз арқылы өткізіп жатырмыз, иә? Күшті. Сосын не дейді бізге? Әрекет жаса, нәтижесі Құдайдан деген үйретті. Мгм. Бәріміз білеміз, әрекет жасасақ, бізде нәтиже болатын. Әрекет түбі берекет деп айтамыз. Бірақ не істейміз? Әрекет етпейміз, иә? Немесе әрекет етсек те қорқынышпен әрекет етеміз. Мгм. Қорқамыз әрекет етуге да, просто. Бірдеңе бүлініп қалса қайтеді. Баяғыда ана бір сауданы жасап көріп едім, кеспей қалды, тағы да сондай болса қайтем. Қорқыныш, күмән бар жерде
нәтиже болмайды. Иә, табысқа шығу үшін тек қана энергия жеткіліксіз, әрекет міндетті түрде керек. Иә, сіз өміріңізді дұрыстау үшін намазға жығылу жеткіліксіз. Намазға жығылып тұрып, содан кейін әрекетіңді жасау керексің. Табысқа шығу үшін, өміріңді реттеу үшін күніне 10 мың рет аяқты аспанға көтеріп қойып, әл-мұғни деген Алланың қасиетті есімінің бірін айту жеткіліксіз. Әрекетің болу керек. Бірақ әрекетте сенің ішкі күйіңе байланысты. Потому что ішкі күйден не шығады? Ниет шығады. Ниеттен шешім шығады, шешімнен әрекет. Әрекеттің нәтижесі сенің ішкі күйіңе байланысты. Яғни ниетіңе байланысты. Сенің алатын нәтижең сенің ниетіңе байланысты. Қанша әрекет істесең де. Сенің бірінші чакраң бар ғой. Тамыр чакрасы дейміз, теппен байланыс деп айтамыз. Өте қатты үлкен рөл ойнайды біздің өмірімізде. Тұрақтылық, қауіпсіздік осы бірінші чакрада. Егер осы бірінші чакра жамық болса, адамда қауіпсіздік сезімі болмайды. Ол тәуекел етпейді, шешім қабылдамайды. Біз космоэнергетикада осы төменгі орталықтармен жұмыс жасауды бастаймыз. Өйткені төменгі орталықтармен жұмыс жасау ақшаға шығудың ең маңызды бөлігі болып табылады. Одан кейінгі қателігіміз не, айтайын ба? Контроль, ожидание. Постоянно күтеміз ғой, постоянно. Мен намазға жығылғаннан кейін менің жағдайым жақсарды. Мен намазға жығылғаннан кейін балалы болмай жүредім, балалы болдым. Мен космоэнергетикаға келгеннен кейін үйтіп жүредім, мындай болып кеттім, например, да. Ауру жүредім, денсаулығым күшті болып кетті. Ақшам болмай жүреді, ақшам көбейіп кетті деген сияқты біреуден бір нәрсені естіп аламыз да. Соны үнемі ожидать етіп күтіп жүреміз. Қашан болады? Неге болмай жатыр? Маған бүгін бір шәкіртім жазады. Нешесі күні еді? Не алған? Сонастройка алды. Содан кейін үйіне бір аптадан кейін ба, білмеймін, барады да, үйіне барғаннан кейін бастайды наработку күні. Группада бәрі алған әсерлерін жазып жатыр дейді. Бірақ менде әсер жоқ. Мен дедім, сезбей жатырмын. Неге? Мен сонастройка алғаннан кейін бірден бастамай кеткеннен емес па? Күтіп жатыр, қашан болады? Неге болмай жатыр деп. На самом деле мен оның барлығын себептерін сабақта түсіндіріп айтып қойғам. Адам не істейді? Осы арқылы энергияға қысым жасап жатыр. Энергияны қысып жатыр. Неге келмей жатсың маған? Неге деп ше. Қысым болған жерде энергия еркін ақпайды. Қысым ағымды тоқтатады. Ал ақша еркін энергия. Ол қысым болған жерде жүрмейді. Сенбеу, босатпау, жібермеу, бақылау, күту, күмәндану сізге ақша келмейді. Сеніммен босату деген энергияны ашатын негізгі күй. Біз осыны космоэнергетикада үйренетін боламыз. Значит, түсініңіздер ғой, негізгі маңызды дүниелерді. Ақша ойдан келмейді. Егер сіздің энергетикалық жүйеңіз жабық болса, ешқандай аффирмация, ешқандай визуализация, ешқандай медитация көмектеспейді. Мәселе сіздің қолданып жатқан әдісіңізде емес. Йога ма, медитация ма, білмеймін да, мысалы. Космоэнергетика ма, намаз ба. Мәселе сіздің өткізгішіңізде.
Мгм. сол өткізгіштікті үйретемін. Давайте, қалай сіздерге сабақ ұнап жатыр ма? Әрине. Кері байланыстарыңызды беріп қойсаңыздар. Стримдағыларда, зумдағыларда. Саған бір сұрақ қоюға бола ма? Мхм. Бір ғой, мен ана бестіні сіз санстройка берген кезде мен жолда болдым да, енді сол записі бар ма? Что-то таппадым. Бүгінгі кешегі ма? Кешегі, мен қатыса алмадым, жолда болдым. Кеше запись жасамаппын. Ай, Тағы бір сабақ өтем. де? Тағы бір сабақ өтем. Кеше Сонымен қыздарға айттым, енді бір сабақ өтемін. Осындай форматта дедім. Содан кейін уже біз сол бестідағы каналдарды өзіміздің өмірімізге, басқа адамдарға қолдануды үйренеміз. мен прям жолда болдым да, жаль, так жалею. Енді Қырғызстанға барып келдіңіз ба? Иә. Аман барып Енді келдіңіз ғой. ертең кетем тағы да, таңертең неге семей жаққа жүремін. Bir не айтып берейін бе осы жерде отырған адамдарға? Айтып беріңізші. Қалайсыз Майгүлхан? Так, Кеше күшті сабақ болды ғой, келмей қалдыңыз. сізді стримдағы қыздарым да естісін. Ойбай. Мен айтайын ба, былай Айта. просто оларға не болсын. Мен қазір Медемен гектаға екінші ай тұрып жатырмын ғой. Иә. Короче, былай ғой, мен 22 жылы 15 апрельде жерге заявление беріп қойғам жұмыста жүргенде. Енді міне 4 жыл, биыл 26 жылға 4 жыл өткесін, бүгін маған звондайды сол акиматтан, анау Баянауыл жақтан, сіз бірінші тұрсыз ғой, сіз келіңіз 3 күннің ішінде заявление толтырыңыз, уже ЦИОНға барасыз деп. Представляете? Соны адамдар естісінші, вот қалай олар сәлем жұмыс жасайды, мен білмеймін, тура бар ғой. Күшті жаңалық. Өте күшті жаңалық. Жағынан болсын, жұғысты болсын, барлығына жұғысты болсын. Просто топқа соны шынымен. отзыв қылып жазып қойыңыз, Майгүлхан. Иә, бір жазайын. Сол енді өзім бүгін ғана соны естідім, енді сонымен әлі соны прям сенерімді, сенбесімді білмеймін, но бір керемет не екен. Просто сіздің жауап беремін. Просто бар ғой, адамға бар ғой, өте көп, слишком көп білім береді екенсіз, мен соны түсіндім. Өте көп білім береді екенсіз. Соны просто біз қабылдауымыз керек екен. Көп беремін. Көп береді екенсіз. Көп беремін. Сонымен ашып оқу керек, біз соған ерінеді екенбіз. Соны қайталап тыңдауға ерінеді екенбіз. Көп беремін, потому что айтып тұрмын ғой, қыздар, жандарым, шын айтамын. Мен сіздерді өзімнің состоянием қазір қандай, сол состояние әкелгім келеді. Мен бар ғой, қыздар, міне 2024 қазір айтайын. Менің өмірімде вообще енді өте қиын кезеңдер, именно ақшаға байланысты, отношениеге байланысты проблемалар көп болды. Өте көп болды. Иә. Балалық шағымда да менде проблемалар жетеді. Ладно, балалық шақты былай қойғанның өзінде, бойжеткен шақты, студент кезімнен бастап бері қарай айтқанның өзінде, 99-98 жылы мен оқуға түстім. Содан бүгінгі күнге дейінгі өмірімді ғана айтатын болсам, өте көп қиындықтар болды да. Сынақтар өте көп болды. Вот соның барлығынан мен өтіп бүгінгі состояниеге жеттім ғой, қыздар. Осының барлығын мен айтып келе жатырмын сіздерге да. Менің жүріп өткен жолым 98-ден қазір неше жыл болып тұр? 40 жыл ма? Неше жыл? 30 жыл ма? 28 жыл ма? Иә. 98-ден 2026-ға дейінгі 28 жыл жол жүрген жолымды мен сіздерге ықшамдап, жинақтап, мен қай жерден қалай шықтым, сол нәрсені айтып жатырмын да, соны алып тек просто қолдана беріңіздер, жұта беріңіздерші. Шайналып тұр, жұта беріңіздер. Результат сол жерден шығады сіздерге. Керемет екен просто. Мен просто ойымды бөліп тастады ғой, ана жақ біресе, мына жақ біресе, ас біресе не. Содан кішкене нетіп қалдым, ата күшті келе жатыр едім. Прям мен поэтапно келе жатқан, прям өзіме не қойып, графикпен. Никогда не поздно. Иә, мысалы мен бүйтіп айтамын да, қыздарға, мен всегда сіздерге айтамын ғой, мен неше рет құлағанымды санамаймын. Неше рет орнымнан тұрғанымды санаймын. Правильно. Түсініңіз ба? Всегда тұрамын мен.
Мен всегда тұрам, потому что мен өмірді сүйем да. И мен сенем менің қолымнан келетініне, и мен сенген сайын Құдай маған одан сайын күшті энергияны беріп жатқанына мен көзім жетіп болған әбден. Вот осы нәрсені беріп жатырмын ғой сіздерге. Каждый сабағым менің сабағымды тегін өткізейін, сабақты платный өткізейін, мен ештеңе аямаймын да. Менде жадность деген жоқ. Мен вообще жадный емеспін. Ештеңе қызғанбаймын. Мен барынша бергім келеді, потому что вот мен сіздерді, менде просто миссия сол, жол көрсету. Сананы ашу, трансформация жасау, мынандай ше, көзді ашу. Миссиям сол. И осы миссиямды орындап, ақша тапқым келеді. Әрине. Міне осы. Алла берсін сізге. Дауыс шықпай қалды ма не? Шықты. Жоқ. Өзіне шықпай тұрған шығар, может быть. Ештеңе әсер етпейді дедіңіз, енді не істеу керек? Жоқ, мен ештеңе әсер етпейді. Не үшін әсер етпейтінін айтып жатырмын. Кари, 13-19-94. Так, не істеу керек? Жауапкершілік алып жұмыс істеу керек өзіңмен. Өзіңнің программаларыңды көру керек, я? Давайте, терапия жасасам. Дайынсыздар ма? Иә. Давайте онда. Дайынсыздар ма, қыздар, жігіттер? Стримда отырған. Мына нені шамалы бітіп, менің активностымды көтерсеңдерші, қыздар, ау. Мен дейтін, қайта бүгін 20-30 шақты адам отыр. Алдында вообще күшті отыратын еді. Стримға шықпай қалғасын, мені не істеп сапты. Тикток маған ренжіп қалған деймін ба? Менің бар ғой тегін сабақтарымның өзі пәленбай 1000 теңге, пәленбай 100 000 теңгенің сабақтары ғой негізі. Ал кеттік, дайынбыз дейді, мына жақта қыздар да дайын екен. Кішкентай бір маңызды жұмыс жасайық сіздермен. Жай ғана бір релаксация емес, жай ғана бір медитация емес. Бұл жұмыс өзіңізбен кездесу болсын, я? И осы жұмыс барысында біз комментарий жазбаймыз, мынау не істеп жатыр, не болып жатыр демейміз, өзімізбен кездесу жасаймыз. Кеттік па? Кеттік. Көздеріңізді жұмсаңыздар екен. Көзді ашып отыруға да болады, біз ешқандай не жоқ. Но көзіңізді ашқан кезде өзіңіздің айналаңыздағы әлемнен ажырай аламын десеңіз, көзіңізді ашып отырсаңыз да болады. Маған разница жоқ. Мен өзім көзім ашық күйінде де, жабық күйінде де сезіне беремін. Оған уже телом үйреніп кеткен, я? Кеттік. Көз жақсы әсер болу үшін, жақсы сезіну үшін, өзіңізбен жақсырақ кездесуіміз дұрыс болу үшін көздеріңізді жұмсаңыздар екен. Көзіңізді жұмыңыз, денеңізді бос ұстаңыз. Денеңізді болады, жатып тыңдауға да болады, отырсаңыз да болады, түрегеліп тұрсаңыз да болады, өзіңізге қалай комфортно, солай. Көзді жұмамыз, денені бос ұстаймыз. Жай ғана демалыңыз, тынысыңызды бір қалыпқа келтіріңіз. Қалыпты демалыңыз. Қалыпты демалыңыз. Енді терең демалыңыз. Жай шығарыңыз. Терең демалыңыз, жай шығарыңыз. Терең демалыңыз, жай шығарыңыз. Қазір өзіңіздің бала кезіңізді елестетіңіз. Кішкентайсыз. Өзіңіздің бала кезіңізді елестетіңіз. Қайдасыз? Үйдесіз бе? Мектептесіз бе? Айналаңызға қараңыз. Сол кішкентай бала қандай? Қорқақ па?
әлде ашық па? Сенімді ме, әлде қысылған ба? Қуанып тұр ма, әлде ренжіп тұр ма? Қараңыз, асықпай, мән беріп қараңыз. Енді бір сәтте еске түсіріңізші. Сізге біреу бір нәрсе айтты. Ақша туралы, немесе сіздің құныңыз туралы. Мүмкін ақша қиын келеді деді ма? Немесе бізде ондай болмайды. Жалғас, әлде алдымен басқалар, немесе мүлдем басқа сөз. Сол сөзді қайта естіңіз. Енді өзіңізден сұраңызшы. Сол сөзді қайта естіген кезде не сезіндіңіз? Не сездіңіз? Қорқыныш па? Қысым ба? Жалғыздық па? Дәл сол сезімнен қашпаңыз, қорықпаңыз, сол сезімді сезінуге өзіңізге рұқсат беріңіз. Қашпаңыз одан. Сезініңіз. Қорқыныш болса, қорқынышты сезініңіз. Қысым болса, қысым. Жалғыздық болса, жалғыздық. Сол сезімді сезініп тұрып, өзіңіздің дәл қазіргі ересек, осы кездегі сәтіңізді елестетіңіз. Ересек өзіңіз сол баланың жанына келіп тұр. Оған қараңыз. Ол сізді көрді. Енді оған айтыңыз. Мен сені көріп тұрмын. Сен өміріңде ақша болмағанына кінәлі емессің. Сен ақшадан қорыққаның үшін кінәлі емессің. Саған солай айтты. Бірақ бұл сенің шындығың емес. Бұл сенің қорқынышың. Бұл сенің сценарийің. Оны өзгертуге болады. Жаным сол. Сен енді қауіпсізсің. Сен барлық байлыққа, молшылыққа лайықтысың. Сен көп ақшаны, байлықты, молшылықты ұстай аласың. Сенің қолыңнан келеді, және сен соған лайықтысың. Солай деде, әлгі кішкентай өзіңді өзіңнің ішіңе енгізіп жібер. Сосын өзіңе жаңа бағдарлама жаз. Мен бұрынғы сценарийді жіберемін деп айт. Мен бұрынғы сценарийді жіберемін. Мен жаңа таңдау жасаймын. Мен ақшаға ашықпын. Мен қабылдай аламын. Дәл осы сөздерден кейін денеңізді тыңдаңыз. Денеңізді тыңдаңыз. Денеңізде не өзгерді?
Қазір терең бір демалыңыз. Сізге жоғарыдан жарық түсіп жатыр. Бұл таза энергия. Сол энергия сіздің жүрегіңізге түседі. Жүрегіңізден біртіндеп бүкіл денеңізге тарайды. Сіздің ішіңіздегі ескі ауырлықтардың барлығын шығарады, блоктарды босатады, сіз жеңілдейсіз. Осы күйді есіңізде сақтаңыз, тәніңізге жазыңыз, ойыңызбен ұстап қалыңыз. Енді жай ғана тыныс алыңыз, денеңізді сезініңіз, қол аяғыңызды қозғалтыңыз, көзіңізді ашыңыз. Қазір сіз жай ғана ойламадыңыз, сіз сездіңіз. Сол сезім сіздің ішкі бағдарламаңыз. Бірақ бірден айтайын, бір терапиямен бұл толық шешілмейді. Бұл жүйелі жұмыс. Егер сіз осыны шынымен өзгерткіңіз келсе, онда міндетті түрде терең жұмысқа кірісуіңіз керек. Мен ашық айтам. Космоэнергетикада біз осы блоктарды толық тазартамыз, энергияны ашамыз және нәтижеге шығарамыз. Сіз қазір есікті аштыңыз. Енді сол есіктен ары қарай ішке кіресіз ба, жоқ па? Кімнің таңдауы, Майгүл? Сіздің таңдауыңыз. Ал қалайсыздар? Өздеріңізді қалай сезіндіңіздер? Күшті. Тұрақты түрде осындай терапиялардан, осындай сессиялардан өтіп тұрсаңыздар, энергиямен, бұл жерде мен космоэнергетиканың каналдарын қоспадым. Егер онымен қосып, әрі қарай толық сессия өткізетін болсақ, вообще супер болады. Каналдарға тұрсаңыз, денемен энергия өте керемет. Рахмет. Ал енді жандарым сол, 1 сағат, 1,5 сағаттан артық сабақ өткізбеймін, я? Уақыт 1,5 сағатқа сыйдыртам дегем, қазір 1,5 сағат болып қалыпты біздің емізге. Мен сабақты аяқтаймын, барлықтарыңыз алған білімдеріңіз қайырлы болсын, мынау терапия шипалы болсын, пайдаларыңызға жарасын. 9-ы 10-ы Шымкент қаласында, 11-і 12-сі Алматы қаласында, 22-сі 23-і Ақтау қаласында, 30-ы 31-і Атырау қаласында мен сабақ өтем. Бірінші күні бізде трансформациялық сабақ болады. Мен осы жолда ақша потогын жабатын 5 блок және космоэнергетика құпиялары деген тақырыпта өте күшті трансформационный сабақ өтетін болам бірінші күні. Екінші күні космоэнергетика магистрлігі курсын сатып алған адамдармен сабақ өтетін болам. Кім қатысқысы келеді, Гүлсара ханымға жазасыздар, өздеріңіздің орындарыңызды аласыздар. Мен сіздерге бүгінге бір керемет бонус берем деп уәде еткенмін, өтірікші болып қалмайын, уәдемді орындаймын. Бүгін төрем жасап, немесе бұрын қойып, өздерінің орындарын алғандар үшін менің қасиетіңді қабылда деген керемет курсым бар. Сол курсыма доступ берем. Анау бонустардан басқа. Баға 6 ай кері байланыспен 250 мың, 1 жыл кері байланыспен 340 мың. Кері байланысы 160 мың. Енді осы курсқа не кіреді? Космоэнергетиканың 69 каналы, огненный цветок, зарастеризм, прана, биоэнергетика, құранмен дем салу, қамшымен емдеу, воск құю, қорғасын құю. Осының барлығы кіреді. Обучение 6 ай кері байланыспен
250 мың, бір жыл кері байланыспен 340 мың, кері байланыссыз 160 мың. Гүлсара ханымға жазасыздар. Толық ақпаратты әрі қарай WhatsApp-дағы ақпараттық группаларда таратамыз. Телеграмдағы тегін сабақтарды қарауларыңызға болады. Ал енді осымен бүгінгі сабақ тәмам. Сіздермен кездесуім. Енді 8 күні уже мен жолға шығам, 9 күні Шымкентте шымкенттіктермен, тараздықтармен және түркістандықтармен кездесеміз. Барлықтарыңызға қайырлы түн болсын, амандықта жүздесейік.